Әлем таныған Димаш енді қазақ тілін жаханға жарнамалаудың жаңа жолын ұсынып отыр. Ол үшін Құдайбергеновтың репертуарындағы «Сәлем» әнін ана тілімізде орындауыңыз тиіс. Әншінің бұл бастамасы шетелдік фанаттардың қолдауына ие болып, бүгінде қазақша ән салуға ниетті жанкүйерлер саны күрт өскен. Армысың елім, кең байтақ жерім, баршаға сәлем. Дәл өз әнді орындап желіге жүктеген Димаш жанкүйерлер арасында байқау жариялаған. Ондағы мақсаты қазақ тілінің мәртебесін көтеру. Үздік шыққан орындаушыны ол Елордада өтетін «Бастау» атты шоу-концертінде LED экран арқылы бүкіл елге көрсетуге уәде берді. Мұны естіген табынушылары «Сәлем» туындысын шама шарқы жеткенше ана тілімізде шырқауды. Әсіресе Қытай және Тайвань еліндегі қазақ баласының тыңдармандары аса белсенді. Армасың елім, кім байтып жерім, баршаға сәлем беремін. Күннің кеткенін, жүрек істінің, үші елге кегеремін. Бұл музыкалық флешмобты қолдауда қазақстандық фанаттар да қалыс қалып жатқан жоқ. Мәселен, бүгін алматылық дирстар Димаштың «Сәлем» әнін өздерінше шырқап көрді. Армысың елім, кең байтақ жерім. Димаштың өзі бірінші видеосын жүрген еді. Осы жерде басқа әлемдік фанаттарын барлығы түгел осындай видео түсіріп жатқанын көріп жатырмыз. Бізде осыған үлесімізді қосқымыз келді. Яғни біз бүгін қатысып отырғанымыз алматылық фанаттардың атынан осындай флешмоб ұйымдастырдық. Жақынға танылған Димаш жанкүйерлеріне ауқымды шоу әзірлеп жатса, оның фанаттары да кумир үшін тосын сыйларын дайындау үстінде. Концерт қарсаңында әншінің қазақстандық және шетелдік тыңдармандары Елордада бас қоспақ. Фан кездесудің мақсаты бүкіл әлемдік жанкүйерлері танысу мақсатында кездесу ұйымдастырып жатыр. Бұйырса өздеріңіз куә болғандай, біз кітапша жасап жатырмыз. Алдағы уақытта өзінің қолына табыстайтын боламыз. Астана төрінде жоспарланған фан кездесу маусым айының 26-сында өтеді. Серік Қазаязбаев, Ғани Қалу, «Ревью» жаңалықтары.